Сіздер қадірменді көрермендер, сіздермен бірге Қазақстан Медиа Академиясының түлегі Азамат Қызайдана және әртүрлі бейне баянның шығу жайлы айтылатын бэкстейдж бағдарламасы. Біз бүгін жас әнші ақын Еділ Майзақов ағамыздың өзінің туған жеріне арнап шығарған «Шілікті менің ауылым» атты әніне түсірілген бейне баян жайлы айтамыз. Түртіліп емген бауырым, сағымдай биік сауырым, сауырдың жаққан сауығын, шілікті менің. Түртіліп емген бауырым, сағымдай биік сауырым, сауырдың жаққан сауығын, шілікті менің, шілікті менің. Әуезді әннің тарихымен таныс болайық. Бұл енді шіліктім деген ән нандай жағдай болды. Бүкілінің қара отсам бір туған жерге деген әндері, туған жерге деген сағыныштары бәрін шығып атты да. Менің Ержан деген өзіміздің ауылдасымыз, Ержан Қапаев деген сол ағамыз айтты, осы не ғап сен басқан жаза бергенше ауылыңа не ғап бір ән шығармайсың деп. Мен айттым, ол көлкеден қаражат талап етеді. Егер қаражатқа мүмкіндік болса, жазайық деп, соны Ержан деген ағамыз айтты. Давай сен шіліктіңе өзіміздің ауылдың азаматы, кәсіпкер, сен осыған жазсаң, мен бейне баянына бәріне көмектесем деп. Бізге сол керек қой сондай әңгіме. Жарайды деді, әнін Апыш Сарбаз деген ағамыз жазды. И сөзін өзім жазам, соны жазып болғаннан кейін әннің бәрін шығарам да, звондайын Ержан аға, осылай-осылай бәрі дайын, естейміз. Ержан аға сразу бәрін дайындайды, бейнебаян түсіретін бәрін шақырдық, бүйтті керті көп. Сол кісінің қолдауымен түсіп шыққан бейнебаян. Түсірілім кезінде кейбір сюжеттерге байланысты тамаша табиғаттың барлық сұлулығы қамтылмады дейді әнші. Өзімнің туған ауылымда, Шілікті деген ауылда, бірақ ол жақта жол кішкене жақсы емес, көп кедергі болды. Өйткені жақсы-жақсы табиғаттар бар, сауыр, сайқан, қарағайлы дегендер өте керемет, өте керемет. Шетелдің көп жері жетпейтіндер. Бірақ біздің о жерге баруға мүмкіншілігіміз болмады. Өйткені бізде май айында түсірдік те, мұздың жартысы қатып жатты, жол болмады. Сол себепті бер жақтағы тауларды алып, ауылдың ішін, мен өзім оқыған мектепті, өзіміздің мәдениет сарайын сол кішігірім бір сюжет жасап шығар. Жігітке жету өнерде аз дегендей, Еділ мырза өте жан-жақты екен. Режиссер да өзім, сценарийсі де өзім, гримді да өзім жасай салдым, бәрін де өзім істей салдым. Айтып түсіріп шықтық ауылдың дүние баяны ғой. Не қызық, түсірілім барысында Еділ мырза бір ер жылқының басып кетуінен аман қалыпты. Мен айттым, мына жерде жылқылар тұрсын, жылқылардың қасына ән айтып тұра берейін, содан жылқылар үшін ол жайлауды көрсетіп айтып сондай мақсат болды. Ол жерде мынандай қызық болды да. Артымнан бір ер жылқыны қуалап айдап шығу керек болды да. Соны жарайды деп, алдында камера тұр, Папов деген орыс барған, соның ән басталды, соткының ақырын наушникті құлаққа арт жаққа тартады, бейлеп әнді айтып жатты ба? Мен камераға түсіріп тұрған операторым қашып барады, мына жынды маған қайда барады деп, алыпта басыма қарасам, бір үйе жылқы маған қарай келіп жатыр. Үстімде шапаным, қолымда домбырам, бірақта мен қашып ары қарай. Сондай үлкен қызықтар болды. Кәдімгі ана жерде бір ер жылқы тапты кетесіз деп клип түсіреміз деп бар. Сондай жаңалық, қызықтар болған. Әнші алдағы уақытта туған жерім алтын бесігіне арнап ән жазып, сапалы бейнебаян түсірсем дейді. Үлкен білімі жеткілікті, сондай бір үлкен режиссерлерді апарып, ауылды таныстырып, енді ол ауылға мен емес, басқа ақынды апарып, қонақ қып күтіп, сол ауылға бір үлкен бір ән жаздыруға болады. Соған бір басқадай бейнебаян түсіргім келеді мен. Өйткені ол Шілікті бір тарихи жер, Қазақстан бойынша екінші, үшінші алтын адам табылған жер. 53 оба бар, ол ауылдан жылда алтын шығады, жылда алтын шығады. Туып өскен қасиетті мекенімізді еске алып, Еділ Майзақов ағамыздың алтын бесік ауылына арнап түсірілген бейнебаянды бірге тамашалайық. Thank you.
адам жатқан дала. Бабыңа балаң сені бағалайды. Түртілік емген бауырым, сағымдай биік сауырым. Сауырдың жаққан сауығын, шілікті сам сайында унап жата кетем. Көрінген көз ұшында тарбағатай, ақ бұлттан сәлем айтып жата декен. Түртілік емген бауырым, сағымдай биік сауырым. Сауырдың жаққан сауығын, шілікті бағдарламасы үздік музыкалық бенге баяндарын шоуы жайлы айтады. Одандық әуенді сүйіп, міндетті түрде өз әуендеріңізді шығарыңыздар. Сіздермен бірге болған Айдана, сау саламатта болыңыздар.